Сәлеметсіздер ме, қымбатты көрермен, біздің арнамызға қош келдіңіз. Әлемі және Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды біріншілерден болып білу үшін біздің арнамызға жазылыңыз. Видеомыз астындағы бірден лайк және жазылу түймелерін басыңыз, қолдарыңыз қабатолланың қабырғаларына тисін. Біз сізге ең жақсы жүзуді жалғастырамыз. Ендеше біз бастадық. Желіде жедел хабар. Жыл басынан бері 133 бала терезеден құлап кетті. Дағдарыстық жағдайларда басқару орталығында осынша жағдай тіркелген. Жазатайым оқиғаларға ересектердің балаларды қараусыз қалдыруы себеп. Министрлік ата-аналарды балалардың қауіпсіздігіне өте мұқият болуға шақырды. Басқа да жаңалықтар білгіңіз келсе, арнамызға жазыңыз, қымбатты көрермен, сау сәлемет болыңыздар.